461-ші есептің бірінші еземінде. Бізде жай бөлшектерді ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Сонымен 20 және 12 сандарына ең алдымен ең кіші ортақ еселік табайық. 20, 20 және 12 сандарына ең кіші ортақ еселік табуды біз білеміз. 20 және 12 сандарына ең кіші ортақ еселік бізде алпыс болады. Енді біз алпысты аламызды бөлеміз 20-ға сонда үш дегенді де аламыз бұл мұндағы бөлшектің толықтауышы ал енді алпысты бөлеміз де он екіге осы кезде бес дегенді де аламыз бұл мұндағы он екіден бес бөлшегінің толықтауыш көбейткіші сонымен толықтауыш көбейткіштерді көбейтеміз жиырманы көбейтеміз үшке жетіні көбейтеміз үшке сонда алпыстан жиырма бір деген мәнді де аламыз одан кейін он екіні көбейтеміз беске бесті көбейтеміз беске сонда алпыстан жиырма бес деген мәнді аламыз Неке біз екі бөлшекті де ортақ бөлімге келтірдік ол үшін осылайша ең кіші ортақ еселігін табамыз одан кейін олардың толықтауыш көбейткіштерін табамыз толықтауыш көбейткіштерін бөлшектердің алымына да бөліміне де көбейтіп шығамыз да осылайша бөлімдері бірдей болып табылады енді осы 461 есептің 5-ші есебіне 12-ден 1 және 9-дан 2 бөлшектерінің ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Сонымен ең кіші ортақ еселігін бірден тауы берек. Ең кіші ортақ еселік 12 және 9 сандарына. 12 және 9 сандарына ең кіші ортақ еселікті табу үшін ең кіші ортақ еселікті еске түсірек. 12 дегеніміз бізде 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3 кетен. Ал 9 дегеніміз 3 көбейтілген 3 кетен мінекей бұл жерде екі көбейтілген екіні аламыз мұндағы одан кейін мұндағы үш көбейтілген үшті аламыз яғни ең көбін аламыз сандардың бірақ қайталанғандарын керек жоқ мұндағы мысалы үш қайталанып қойды сондықтан керек енді осы сандарды көбейтетін болсақ біз 36 деген мәнді аламыз демек ең кіші ортақ еселік 36-ға тең 36-ны алып 12-ге бөлеміз сонда 3 дегенді аламыз бұл 3 мұндағы бөлшектің толықтауыш көбейткіші болып табылады ал енді 36-ны алып 9-ға бөлеміз сонда 4 деген жат 4 мұндағы бөлшектің толықтауыш көбейткіші болып табылады енді толықтауыш көбейткіштерін әрбір саңға көбейтіп шығамыз 12-ні көбейтеміз 3-ке 1-ді көбейтеміз 3-ке сонда 36-дан 3 деген мәнді аламыз ал енді 9-ды көбейтеміз 4-ке 2-ні көбейтеміз 4-ке Сонда 36-дан 8 деген бөлшекте аламыз. Демек, қолса еші біз ортақ бөлімге келтіреміз.